Ішіңіз бір сұрақ қойсам болады ма? Осы дүрбелең 2010 жылдары әділханның айтуынша 10 жылдары бастала бастаған. Негізі бұл одан да ерте. Одан да ерте, иә? Себебі содан кейін 2014-те жаппай паспорт жинау басталды. Ал сол кезде мен айтайын, біздің әлемдік жұлдыз Димаш сол кезде Қытайдың сахнасында бүкіл Қытай қыздарды еңіретіп жылатып ән айтып жатты. Қалай бір-біріне парадокс? Сонда қазақтың басқа адамдарын түрмеге тұтқындап жатады, ал бір ұл неге осылай жарқыратып сахнаға шығарып отыр? Бұл Қытайдың алаяқтығы. Мысалға қараңыз, біз 2018 жылдың май айының 31 күні, ертесі халықаралық балалар құқығын қорғау күніне арнап, Алматыда 60 тірі жетім баланы жинап, Қазақстан қонақ үйінде Алматыдағы баспасөз мәслихатын өткіздік. Және баспасөз мәслихатынан кейін қайырымдылық іс-шара өткізіп, осы 60 тірі жетім баланы тұтасымен қараушы апайлармен, жамағайындармен қосып киіндірдік. Және бұл іс-шараға Германияның қазағы Өмірхан Алтын арнайы келіп, оларға сол Еуропа қазақтарынан түскен жылу ақшаны таратты бізбен параллель. Енді дәл қызығы, дәл осы іс-шараны өткізіп, біз Қытайдың Алматыдағы елшілігінің алдында осы 60 тірі жетім баланың Қытайда тұтқында отырған, сотталған, түрмеде отырған, немесе құжатын тартып алып екі жаққа жібермей отырған ата-аналарын босату туралы арыз талап барған кезде Қытай елшілігі бізді арызымызды қабылдаудан бас тартты. Және олар маған, Серікжан Біләшұлы, сен ішке кіріп сөйлес дейді. Ол Қытай территориясы. Ол бейне жаңағы Саудияның Стамбулдағы елшілігінде анау журналисті кіріп боршалап алып кеткенде мені алып кететін әбден білдім, мен кірмеймін. Ендіше сен неге мына тірі жетім балалардың арызын қабылдамай мені ғана кір деп отырсың деп сұрақ қойғанымда ол өзі жауап бере алмай кері қайтуға мәжбүр болды. Ең сұмдығы жаңа парадокс. Ең сұмдығы дәл осы майдың 31-нен бірнеше күн бұрын Қытайдың Астана қаласындағы бас елшілігі, Қазақстан Республикасында бас елшілігі Астана қаласында Назарбаев зияткерлік мектебінің жаңағы байбағландардың баладарына арнап, халықаралық баладар күніне арнап үлкен мерекелік іс-шара өткізді және оларға сыйлық сияпаттарын таратты. Қазақстандық баладарға сый сияпат берген елшілік, ал Қытайдан көшіп келген және Қазақстан азаматтығын алған балалардың арызын қабылдаудан бас тартып отыр. Парадокс.